Қазақстан Конституциясының бірінші бабында Қазақстан Республикасы өзін демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде орнықтырады. Оның ең қымбат қазынасы адам және адамның өмірі, құқықтары мен бостандықтары деп бекітілген. Сол себепті конституциялық қағидаттары бұзылған жағдайда кім болса да өз мүддесін қорғау мақсатында конституциялық сотқа жүгінуге құқылы. Жұрт заңдардың кейбір ережелеріне наразылық білдіріп, шағым айтуда. Конституциялық соттың шешімдері кейбір шағымдардың орынды екенін көрсетіп отыр. Яғни, заңнаманың жекелеген нормалары атазаңға қайшы екені анықталды. Бұл келеңсіздіктер құқық қолдану ісінде қиындықтар туғызады. Конституцияға қайшы мұндай нормалар жарамсыз деп танылады. Осында ережелерге сүйеніп қабылданған соттың және басқа мемлекеттік органдардың шешімдері қайта қаралуға тиіс. Заңдарымыз конституцияға толық сай болу керек. Конституциялық сотқа өзінің құқығын қорғау мақсатында кез келген Қазақстан Республикасы азаматы өтініш беру арқылы жүгіне алады. Сот өз өкілеттіктерін жүзеге асыру кезінде дербес және азаматтардан, ұйымдардан, мемлекеттік органдардан, лауазымды адамдардан тәуелсіз институт. Конституциялық сотқа 3,5 мыңнан астам өтініштер келіп түсті. 19 нормативті қаулы қабылданды. Олардың 14-ті азаматтардың өтініштері бойынша. Оның ішінде жаңағы 5 нормативті қаулымен Конституциялық сот нормативтік құқықтық актілердің кейбір баптарының конституцияға сай еместігін туралы шешім қабылданған болатын. Тағы да 5 нормативті қаулысымен өзі берген түсіндірме аясында нормативті құқықтық актілердің баптары конституцияға сай келеді деген қаулы шығарған болатын. Конституциялық сотпен қабылданған нормативтік шешім нәтижесінде қандайда бір заң нормалары ата заңымызға сай емес деп танылса, ол шешім қабылданған күннен бастап қолданысын тоқтатады. Қаңтар айынан бастап 3500-ге жуық өтініш келіп түссе, оның 1200-ге жуығы кері қайтарылған. Конституциялық сот шешімдерін қарамайды, сотта болған мән-жайларды қайта тексере алмайды, шешімдерді бұзып жаңадан басқа шешім шығармайды. Сондықтан азаматтарға Конституциялық соттың өкілеттігіне арыз берер кезде үлкен мән берген орында. Азаматтардың Конституциялық сотқа жүгінуінің жалпы шарттары. Нормативтік құқықтық акты Қазақстан Республикасының Конституциясында бекітілген азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына тікелей қатысты болу керек. Даулы заң немесе өзге де нормативтік құқықтық акты сотта қаралуы тиіс, немесе азаматтың қатысуымен болған нақты істегі құқықтары мен бостандықтарын тікелей қарастыруы тиіс. Іс бойынша заңды күшіне енген сот шешімі шығарылуы тиіс. Өтініш Конституциялық сотқа сот шешімі қабылданғаннан кейін 1 жылдан кешіктірілмейтіндей мерзімде болуы тиіс. Қазіргі уақытта Конституциялық соттың қарауында 20-дан астам өтініш бар. Яғни олардың қарау нәтижесінде тағы да 20-дан астам нормативті қаулылар қабылданады деген сөз. Оның қасында 170-ге жуық азаматтардың өтініштері аппараттың қарауында жатыр. Егер де істе қолданылатын заң нормалары императивті сипатқа ие болса, яғни азаматтар сотқа жүгінген күннің өзінде сот нормаларға сүйене отырып, тек бір жақты шешім қабылдайтын жағдайда Қазақстан Республикасының азаматтары Конституциялық сотқа тікелей жүгіне алады.